Есімің қалсын мәңгі сақталып, достарың бүгін отыр еске алып. Амалсыз қалған анаң жылайды, өмірге мынау мұңын ақтарып. Болдың сен ғайып, түсіме ұқсап, көруге бірақ бермейді мұрсат. Амалсыз барып, ұлыңды иіскейміз, көргендей болып өзіңді бір сәт. Мұңымды айтып барса қасыңа, көтерең жеңді деушің жасыма. Көтерілмей тұр бүгін еңсеміз, досым ау менің жоқсың қасымда. Есімің қалсын мәңгі сақталып, достарың бүгін отыр еске алып. Амалсыз қалған әкең жылайды, өмірге мынау мұңын ақтарып. Осы енді бізде де осы мектеп бітіргелі 20 жыл толып жатыр. Ән сәтте сондықтан жаңа өзіміздің қара шаңырағымыз мектебімізге барып, сыныбымызға кіріп, мұғалімдер апайларымызбен қауышып жатырмыз. Жақсы әңгімелерін тыңдап, оның өзі осындай деңгейге жеткен, осындай дәрежеге жеткеніміз әрине ең бірінші Алла, одан кейін осы әке-шешеміз, одан кейінгі себепші осы ұстаздарымыздың арқасы. Сондықтан тағы да осы сіздерге рахметімізді айтамыз. 48-ші түлектер құрдастарымыздың атымыздан. Енді бүгін де осындай мына үлкен осы ауылымызға бір сауапты іс жасайықсыз деп көпір салып, қолымыздан келгенше септігімізді тигізіп жатқан жайымыз бар. Одан кейін осы өле жебемей тірі байымайды дейді. Ортамыздан өткен құрдастарымыз тайғұлындай тебіскен. Әрине бізде қимаймыз. Дей тұрғанмен де енді Алланың ісіне қолдан келетін ешқандай шарамыз жоқ. Сондықтан шүкіршілік етеміз. Ол кісілер тек қана артынан осы сіз болып, біз болып, тек Құран бағыштағаннан басқа қолымыздан келетін ешқандай әрекетіміз жоқ басқа. Сондықтан осы құрдастарымыз жиналып, осы құрдастарымызды бір еске алайықшы деген ниетпен, әке-шешелерін шақырып, анамызды, әке-шешемізді, апаларымызды, туған туысқандарын Құран бағыштайық деген ниетіміз бар. Сондықтан енді мына Атырауда енді Әзөк бауырымыздың мамасы енді ода ұқсатын алды рахметін айтып жатыр. Тілектеріміз құрдастарым көп рахметін айтып, сіздерге өшке орталығына барсам көңілім болса тағы да ауырып қалам деп. Бізді көрудің өзі оларға үлкен ауыр ғой. Иманғали Аймұрат марқұмның тоже мамасы тоже сөйлеп айтты біз барғанда. Даже ол кісілер біздің үйіне барғанымызда көп көңілден естімейді енді. Сондықтан енді барымыз осы ауылда осында болады. Бауырымыз бар мүшеде. Құрдастарымыздың бәрі осы ауылдың ішіндегі келіп жатыр. Сіздерге көп рахмет. Алла тағала тек дендеріңізге саулық берсін. Осы арттарында шүкір ұрпақтары қалды, тұяқтары. Солардың қызы өтек Алла тағала сіздерге нәсіп етсін дейміз. Аман болыңыздар, ауылымыз көркейе берсін, деніміз сау, жұртымыз аман болсын деген тілегіміз бар енді. Менің жаңағы айтып жатқаным жалпы мына 10 жыл, 20 жыл, 30, 40, 50 деп нөлі бар жылдарды мектеп бітірушілер басқа оқу орындарында атап өтеді ғой. Сондықтан мына екі мектептің жетекшілеріне ал мерекелері құтты болсын дегім келеді. Енді мына Ағабергеніміз де отыр, Венера қызымыз да отыр. Бұл өзі мына дән шашып, соның өркендеп өсіп, қызығын көріп жатқан мекеме ғой. Екінші айтарым енді мынау қиын енді табиғат. Адамның айтқаны болмайды. Табиғаттың қалауы болады дейді ғой. Енді мына араларынан құрдастарым өтіп. Қиын енді. Өзі керек. Осы қаумалаған халық сіздердің мына көңілдеріңді басайын деп бір сервисінше қатарларын көрсінші деп шақырған ғой. Сондықтан айналайын сабыр етіңдер. Құдайымда
Düğünün ötken gördüm. İmam yoldaş olsun. Benim oyuma çıkıp otur. Azizullah için kadar Korok'ta ülkemiz 78. yılı şehirde birge göçüp kettik. Sol bizim gözümüzde kelgen, dünyaya gelgen balдар edi. Sol hayırlı ekenini içinde yok. O jigit bolgan çağında bizim sırta bilgence osu balдар özü kılık koyun, yastık deyden, bastık deyden töbeliz. Osunda kavar gelip, birevi tayar gelip kulak battı. Ana orak tastan bekleyken jigit köpür. Sol töbeliz, buna kaydı 4. avul deydi koy. Soğan жүгіріп барсам, машина жарығы түсіп тұр, балдар тырым-тырақай қашып жатыр, ортада әл жөнлер жатыр екен. Бірақ әйтеуір опырылып сынған істемеді. Қатарлары ғой, қолында ондай қатты құралда болмағанда, сосын сол жерден тұрғызып апарып үйге, сосын сол бойда орынша дейтін мамасына хабарлап, бұл кезде Құрекеңде бар. Бірақ енді түбі қайыр жақсы болды ғой. Бірақ мына өндірісте үлкен жарақат алып неден өтті. Мені бұлай білен өкінішті. Енді тек тілеп, желеп жата берсін деген. Әумин. Тілектеріңізді айтып, рахметтеріңізді айтасыздар, рахмет бәріңізге де. Өмірден өткен достарымыздың, кластастарымыздың барлығының осы бүгін. Әрине, сіздерге де олай емес, біздерге де сол достарымызды қасымызда болғанын қалаймыз әр уақытта. Бірге жүріп, бірге ойнап, бірге күліп жүрген достарымызды кездескенде іздейміз. Алдағы уақытта мұндай қайғы ешкімге өлмесін, басымыз аман болсын, дендеріміз сау болсын. Енді бірінені айтып өтейін. Иманәлі Баймұрат қайтқан кезде біздер енді 20-21 шамасындамыз. Ертең шығарып деген күні Нұр бар, қыздар бар бәріміз. Венок жасап, соны түнде жай жатып, ұйықтап қалғам, сол кезде түсіме келіп тұр. Мотоцикл алдында біреу бар, білмеймін кім екенін. Артында отыр, үстінде тек қана шортикпен тұр. Бәрі менің біздің үйдің қасында қырқын балдар бәрі жиналып тұр. Кезде кім мені өліп қалды деп айтқан дейді. Өзі ертең шығарады деген. Кім мені өліп қалды деген. Шошып бітті, бәріміз қарап тұр, үндемейміз. Мен өлген жоқ, мен сендермен біргемін деп. Маған қарап, сол сөз менің кәдімгідей әлімде менде қалып қойған. Сол құсап, енді барлық достарымыздың барлығы да біздің арамызда деп есептейміз. Қанша жерден жоқ болса да, арамызда жүр деп есептейміз. Сондықтан бәріңізге де рахмет. Осындай кездесуді амал жоқ ұйымдастырамыз енді. Сіздерге ауыр болса да көңіл білдірейік деп. Құранға ашылайық деп. Қабыл болсын барлығыңызға да. Алдағы уақыттағы енді жоспарларымыз жақсы өтсін деп тілеймін. Болат құрдасымыздың, Аймұрат құрдасымыздың шаңырағына, Азизова Аймұрат құрдасымыздың шаңырақтарына бір өзіміздің атастай ғана сыйлығымыз. Енді